Қарақұмық негізінен пайдалы өнімдердің бірі болып табылады. Адам ағзасына керекті дәрумендердің Б тобындағы дәрумендер, фолий қышқылы микроэлементтерден калий, кальций, йод пен темір, фосфор және магний бар. Қарақұмық тағамын негізінен диеталық мақсатта қолдануға кеңес беріледі. Қандай жағдайда қарақұмық жеуге болмайды? Гастрит кезінде, бүйрек жетіспеушілігі, қант диабеті кезінде, іш қатуы және іш кебуі бар науқастарға. Сонымен қатар, екі қабат әйелге және бала емізуші анаға жеуге болмайды. Назар аударыңыз, семіздікке шалдыққан және онымен ауыратын адамдар, өте қиын сессия немесе емтиханның алдында жүрген студенттерге жеуге кеңес берілмейді. Қарақұмықтың басқа да пайдалары көп екен деп, оны жиі тұтынуға да болмайды. Осы аталған жағдайлардың сізде біреуі бар болса, қарақұмықты пайдалануды шектегеніңіз дұрыс болады. Егер осы аталған проблемалар денсаулығыңызда мүлдем болмаса, онда асыра сілтемей, пайдасына тұтыныңыз. Қарақұмық диетасы кезінде қант пен тұздан толықтай бас тартуға тура келеді. Сондықтан бас ауруы пайда болуы мүмкін. Қан қысымында да қандай да бір ауытқулар болуы мүмкін.